Эй, Эдди. Эдди? Эдди? Эдди, естіп тұрсың ба? Бұл Дэн. Эй, Дэн, Қайтып оралумен. мен қайдамын? Сен тынышталдырғыш дәрімен томографтасың. Энни қайда? Мұнда жоқ. Сенен бір-екі тест аламыз, жарай ма? Ауыртпайды, уәде беремін. Тынышталып, денеңді бос ұстап жата бер. Ал, бастайық. Эдди, не болды? Эдди, бәрі жақсы ма? Өшір. Ей, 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 бәрі дұрыс. Шық. Бәрі жақсы ма? Иә. Маған қара, маған, бәрі дұрыс па? Иә. Терең демал, қане, демал. Томографтың барлығы біртүрлі болады. Өзім де қысыламын. Доктор Льюис, Ей, Манфреди ханым, қалайсыз? мұнда Мористі көргенмін. Және ол бала сияқты тағы да шағымданып жылайды. Ха, түсінікті, түсінікті. Үлкен рахмет. Қойыңызшы. Біз ит жайлы айтып едік қой. Мұнда кіргізуге болмайды. Кешіріңіз. Не болғанын бәрін анықтаймыз. Ал қазір үйіңе бар да демалып ал. Нәтижелерді күт. Жақсы, үлкен рахмет, Дэн. Сау бол. Сәлем. Қош келдіңіз, дәрігер Скерт. Адам мен симбиоз бір біріне үйреністі. Онда